Алматы қаласы ұлттық аспаптар мұражайында Алғадай Әбілғазылының қасиетпен қауышу кітабының тұсаукесері өтті. Бұл кітапта көпке өнеге болатын өмірлік оқиғалар жинақталып жазылған. Бірінші желі тартылған желі иман, адамгершілік, ар, орыстан, ұстан, бұл темір қазық. Бұл темір қазық. Қалған повестер, әңгімелер бәрі әр түрлі жолдармен сол темір қазыққа қарай жүреді. Аталған рухани шараға Жанат Ахмади, Яманхан Әлімұлы, Құлгерім Елемес, Айгүл Ісмахова сынды ұлт зиялылары қатысты. Алғадайдың бұл кітабында мысалмен айтатын болсақ, жақсы шындық жаман жаладан соққы көретіні де. Зорлық есіктен кірсе, әділет терезеден шығатыны да. Зомбылықпен көркейген қарғыстан күйрейтіні де. Не көшалмастай баюдан өзгені ойламайтын, не қызмет лауазымын үлкейтуден өзгені көздемейтін адамнан ізгі адамда ізгі ниет болмайтыны да. Бұның ішіндегі уақиғаларда осы сияқты элементтер толып жатады. Осы нәрселерден жиіркендіретін сондай мына жақсылыққа құрылған имани тақырып, имани кітап дүниеге келгендігін құттықтаймыз. Алғадай Әбілғазылының шығармалары қарапайым оқырмандардың ғана емес, сондай ақ мүйізі қарағайдай ақын жазушылардың да жүрегін қозғаған секілді. Бұл кісінің алған тақырыбы, сюжеті, жаңағы эпизодтары, сөйлеген детальдары ол ойдан жасалған ермек емес. Ол өмірдің ортасынан кәдімгі ойып алған. Сөйлеген оны өзінің танымымен, рухани тазалығымен, шынайы әдебиетке жанашырлық және ұрпаққа жанашырлық негізінде жазғандықтан ол кісінің шығармасы маған ұнады. Ұлт қаймақтарының кітап туралы пікір айтылып, жыр терме орындалған кешті айтыскер ақын Қазақ радиосы Алматы студиясының редактор жүргізушісі Бақыт Жағыпар жүргізді. Бүгін кештің басы қасында болдық. Кештің мәртебелі қонақтарының келуі де көңілімізді толқытты. Бүгінгі Алғадай бауырымыздың жарық көріп оқырмандардың қолына тиген қасиетпен қауышу дейтін кітабы бұл кештің негізгі себебі Алаш сыйлығының иегері Жанат Ахмади ағалардың ақын Аманхан Әлім ағамыздың үлкен алаштанушы ғалым Айгүл Смахова апайлардың Құлгерім Елемес Дәулетбек Байтұрсынұлы сияқты зиялылардың келіп отырып өздерінің ой-пікірлерін бөлісуі әрбір залдағы әдебиетке, қазақтың руханиятына жаны құмар оқырмандарды қуанышқа бөледі ғой деп ойлаймыз. Көпшіліктің алғысына ие болған кітаптың авторы алдағы уақытта да осы бағыттағы ізденісін жалғастыратынын жеткізді. Біріншіден әрине барлық мадақ Алла тағалаға лайық. Өйткені біз бәріміз білеміз, қазақ аталарымыз деп айтатын болсақ, құдайсыз құрайсың. Сондықтан да осындай бір көпшіліктің көңілі ұнаған бір дүниеге шықса, ол Алла тағаланың маған берген сыйы деп түсінемін. Ары қарай да шамасым жеткенше осы салада қызмет етуге тырысам. Ең бастысы енді бұны ағаларымыз өнерге келу, әдебиетке келу қосылып жатыр. Әдебиет болсын, өнер болсын, қандай сала болсын, менің ойымша ол адамның адамдығын арттыруға, яғни адамның иман байлығын арттыруға жұмыс істеп жатыр деп ойлаймын. Тағылымы мол кітаптың тұсаукесері жоғары деңгейде өтті. Қазақ әдебиетіне қосылған жаңа бір кітаптың авторы аға буын жазушылардың батасын алып, келесі туындыларына шабыттана түсті. Сырым Әуесхан, Асылер Жұмадуллаев, Асыл Арна, Алматыдан.